Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айжан Ильяс қызы. Ауаны ластаған өнеркәсіп иелеріне салынатын айыппұл мөлшері 10 есе артады. Бұл біріншіден еліміздің экологиясын жақсартып, қазақстандықтардың таза ауамен тыныс алуы үшін қажет дейді мамандары. Қатаң жаза жаңа экологиялық кодексте қарастырылған. Маңызды құжатқа бұдан өзге тағы қандай ұсыныстары енгізілді және айыппұл мөлшерін арттыру қордаланған мәселені шеше ала ма? Елорданың сол жағалауында талқыланып жатқан құжатқа қатысты сарапшылардың пікірін бірге білеміз. Таныс болыңыздар. Асхат Сүлейменов, Қазақстанның экологиялық ұйымдары қауымдастығы басқарма төрағасының орынбасары. Әсел Мұхамеджанова, экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі, экологиялық реттеу және бақылау комитеті басқармасының басшысы. Ардақ Айтқазинов, тәуелсіз сарапшы. Әсел ханым, президент биылғы жолдауында жыл соңына дейін парламентке экологиялық кодекстің жаңа жобасын әзірлеуді тапсырды. Менің білуімше, қазіргі бір қатар ұсыныстары қабылданып үлгерді. Нақты қандай өзгерістер бар? Тоқталып өтсеңіз. Сәлеметсіз бе баршаларыңызға? Баршаларыңызға белгілі, қазіргі таңда экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мен экологиялық кодекстің жаңа жобасы әзірленуде. Сол жаңа кодекстің редакциясы қоршаған ортаны қорғау саласындағы экологиялық реттеу және басқарудың неғұрлым тиімді және ашық жүйесін құруға бағытталған. Бұл жүйе негізінде шет елдерде практикада қолданыс тапқан және де экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымдарының стандарттарына сәйкес бағытталып жоспарланып жүзеге асырылуда. Енді негізгі өзгерістерге тоқталып өтетін болсақ, ол біріншіден қоршаған ортаны қорғауда әсерді беру процедурасы қайта қаралды, қарата қаралды. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз бірінші екінші санаттағы кәсіпорындар қоршаған ортаға әсерді бағалау процедурасынан өту сол бірінші екінші санаттағы объектілерге ғана бағытталады. Ол бойынша 189 қазіргі қолданыстағы экологиялық заңнамаға сәйкес 189 жұмыс күні құраса, жаңа кодекс редакциясы 189 жұмыс күнінен 69 жұмыс күніне дейін төмендеу көрсетілген. Асхат мырза, жаңа кодексте ауаны ластайтын зиянды қалдықтарды тастайтын өнеркәсіп нысандарына айыппұлды арттыру қарастырылған, естіп отырғаныңыздай. Сіздің ойыңызша мұнымен мәселе шешіле ме? Жалпы жаңа кодекстің талқылауына қатыстыңыз ба? Дау туғызатын қандай тұстары бар? Жалпы біздің ұйым, Қазақстанның экологиялық ұйымдарының қауымдастығы осы жаңа экологиялық кодекс жасалып жатқаннан бастап қатысып жатыр. Міне 3 жылға жақындап алды уақыт. Жалпы айта кету керек, негізінде сіздің нақты сұрағыңызға жауап беретін болсақ, бүгінгі таңда бір тараптан айтуға қиын, яғни барлық мәселені шешіп тастайды дегенге. Себебі бір жағынан алып қарасаңыз, айыппұлдар көлемі бүгінгі таңда ондай үлкен емес басқа елдермен салыстырған кезде. Атап айтқанда сол Европа, батыс елдерімен салыстыратын болсақ, біздің айыппұлдар әлдеқайда төмен. Қазір айтып жатырмыз ғой, бір бағыт бойынша мысалы 2-3 есеге көбейетін болса, бірінші санаттағылар үшін мысалы 10 есе, тіпті екінші рет қайталанатын болса 20 есе өседі деген нормаларды беріп жатырмыз ғой жаңа экологиялық кодекстерге. Бұл негізі ірі кәсіпорындар үшін меніңше негізінде енді тәртіпке келтіретін бір норма деп ойлаймын. Сіздің ойыңызша мұнымен мәселе шешіле ме? Мәселенің барлығы толыққанды шешілмесе де, енді келесі кезде қарап жұмыстарын жасаған кезде осы барлық өздерінің шығындыларына, өздерінің жаңағы экологияға деген әсерін азайтуға септігін тигізеді әрине. Ардақ, жаңа кодексте өнеркәсіпті кәсіпорындарда ескертусіз тексеріп, қоршаған ортаға қанша мөлшерде шығындылар тасталып жатқанын анықтайтын арнайы датчиктер орнатылмақ. Менің білуімше, бұл жұмыстар 2025 жылдан басталады. Ұсынысты қолдайсыз ба? Қолдаймын, бірақ қоятын компаниялар, Қазақстанда бар 5-6 компаниялар, олар уже дайын деп қойлаймын. Өйткені мен жұмыс істегенде сондай компанияларда біз бұлды нақты 100%-ке, 80%-ке дайын болдық. Сол бірінші дәрежелі компанияларға осы мастыратын сол датчиктерді.
ондайлар бізде бар, дайын. Енгіздіруге болады уже. Мхм. 20-ші жылы болсамызда өткен ол баяғыдан келе жатқан сұрақ, 2013 жылдан келе жатқан ол. Елу процент не болғанда Қазақстан енгіздіргенде онда айтқан әлі бұлай айтып подвешенном состоянии қалды да. 50% компаний не были установлены оборудованы этими датчиками. Енді қазір оны заңды түрде бекіту қарастырылған. Солай ғой, Серханым, мен түсіндім. Иә, компаниялар соны қосып тұр. Біз тапшық сияқты сөйлескенде сол бірінші дәрежедегі компаниялармен олар солай нақты айтады. Бізге кодекс керек дейді, кодекстан кейін сосын сөйлесеміз. Өйткені эмиссиялардың қандай-қандайын нақтылар айтты. Өйткені каждый эмиссияның бағасы датчик каждый эмиссияға қымбаттатады сол газ анализатор. Сол үшін тосып тұр олар экологический кодекс, жаңа кодекс. Әсерханым, енді атмосфераға зиянды қалдықтар тастап, ауаны ластайтындарды анықтау мен жазалау қалай жүргізіледі? Датчиктер орнатылады дедік бір ұсыныс. Бұл ауаға шығарылатын тастайтын шығарындыларды қадағалау, бұл бойынша жаңағы экологиялық кодекстің жобасы бойынша мониторингтің автоматтандыру жүйесін енгізу бағытталған. Бұл дегеніміз бірінші екінші санаттағы кәсіпорындар өздерінің стационарлық негізгі көздері автоматтанды мониторинг жүйесіне енгізілетін болады. Ол бойынша уәкілетті орган онлайн түрінде бақылап отырады. Бұл онлайн бақылау дегеніміз дер кезінде әрекет жасауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар жаңа айтылып жатқандай айыппұл мөлшерлері қатаңдатылуда. Ол негізінен экологиялық заң бұзушылықтың алдын алу әрекетіне бағытталған. Ол бойынша айтып кететін болсақ, және өздеріміз айтып кеткендей, егер де нарықтан тыс және өзбекстаннан шығаруды тастаған жағдайда ол айыппұл мөлшері 12-ге, егер де және де айтылған заң бұзушылықты қайтадан қайталайтын болса 20-ге, осы заң жобасы ұлғайтуды көздеп отыр. Ол айыппұлдың мөлшерлері негізінен жәнегі кәсіпорындардың санаттарына байланысты, ол деген және шағын орта ірі кәсіпорындардың санаттарына байланысты бұзушылық кодексімен белгіленетін болады. Бұл санатта енді ТЭЦ-тар бар ма? Мысалы, көп жағдайда әсіресе жылу маусымы келген кезде от көптеп жағылады, жер үйлерде де мысалы жылыту көмірмен жүзеге асырылады. Оның барлығы түптеп келгенде ауаға зиянды қалдықтар шығындылары шығарылады. Олардың жағдайы қалай болады? Бұл жағдай бойынша және өзім атап кеткенде, сіздер айтып кеткенде ауаның негізгі ластаушы көздері жәнегі ол тау-кен өнеркәсібі, мұнай саласындағы өнеркәсіп және мен сонымен қатар энергетика саласындағы кәсіпорындар болып саналады. Бұлар өнеркәсіптердің барлығы бірінші санаттағы кәсіпорындардың қатарына жатады. Кәсіпорындардың шығарындылары қазіргі таңда 80%-ның шығарындылардың 80%-ын құрап отыр. Сол бойынша заң жобасы осы жәнегі аталған кәсіпорындардың мониторинг жүйесін автоматтандыру көзделген. Яғни жәнегі 80% құрап отырған шығарындыларды құрап отырған осы біздің энергетика саласы, тау-кен мұнай өнеркәсібі және мұнай саласы өнеркәсіптер. Бұларға жәнегі әкімшілік бұзушылық кодексімен белгіленген шығарындылардың көлеміне байланысты айыппұл анықталады. Ал жеке секторда тұрғандарға оның қатысы бар ма, жоқ па? Бұл жеке секторлар деп жатырмыз ба, жәнегі бұл негізінен өзіміздің қарапайым халық. Енді бұл бойынша уәкілетті органдар әрбір жергілікті мемлекеттік органдармен тығыз жұмыс атқаруда. Ол бойынша қазіргі таңда бізде жол карталары жасалуда. Ол бойынша жәнегі қазіргі таңда өздеріңізге белгілі қатты көмір жағуда солардың нәтижесінде шығарындылар көбейіп отыр. Сол бойынша жергілікті мемлекеттік органдармен жұмыс жасаса альтернативный түрі жәнегі отынның яғни газ көзделіп отыр. Соған байланысты атқарылған жұмыстар өте көп.
Енді жаңа кодекс мәжілісте таныстырылған кезде депутаттар бірқатар өзгерістерді қайта қарау керек деді. Атап айтқанда, эко-кодекс жобасына Евразиялық экономикалық одақ техрорегламентіне сәйкес келмейтін көлікті пайдалануға және өндіруге тыйым салу қарастырған. Бұл дегеніміз ауыл шаруашылық техникаларының 70% жарамсыз болып қалады дегенді білдіреді екен. Депутаттардың дабыл қағуына негіз бар ма, Асхат Мырза? Айта кету керек, негізінде дабыл қағуға негіз бар. Себебі, егер қазіргі таңда барлығын солай қарастыратын болсақ, онда шынымен де өзіңіз айтқандай жаңа 70-80%-ға дейін біздің ауыл шаруашылығында пайдаланып жатқан көліктеріміз, техникаларымыз тоқтап қалады. Онда енді ол біздің экономикамызға, білесіздер, ауыл шаруашылығы енді ең алдыңғы орындағы түрлерінің бірі экономикамыздың жаңа алға тартып келе жатқан. Сол себепті ауыл шаруашылыққа зиян келмеу керек бірінші кезекте. Екінші жағынан алып қарайтын болсақ, негізінде бұл ескі техникалар шынымен де өзінің зиянын қоршаған ортаға да тигізіп жатыр. Сол себепті бұл жерде бір алтын ортасын тауып, қазіргідей мысалы қалай айтып жатырмыз, мысалы ірі үлкен бір комбайн алатын болса, шаруа қожалығы қымбат деген жаңағы бір 100 миллионнан астам, оның жаңағындай бір 5-6% 10 миллионға дейін, яғни утилизационный сбор дейміз ғой, сол салық айтып төлеу мүмкін. Ол әрине әрбір жаңа шаруа қожалығы болсын, әрбір ауыл шаруашылығына жұмыс істейтін адам үшін ол үлкен қаражат болып есептеледі, қалтасы көтермейтіндей. Сол себепті біз де оны азайту жағын қарастыру керек, бірақ мүлдем алып тастауға да болмайды. Себебі өздеріңіз білесіздер, ескі техниканың біздің ауылдарда көптеп тұрып шіріп жатқандары барлығымызға мәлім. Сол себепті оларды дер кезінде уақытылы жаңағыдай утилизация жасап жою керек. Енді шешім қандай? Не істеу керек деп ойлайсыз? Бұл норманы әлі де қарастырып талқыланатын болады. Қоғамдық қоғаммен бірге, өндірушілермен бірге, содан кейін барып бір мәмілеге келеміз деген ойдамыз. Әсел ханым, енді ауыл шаруашылығы техникаларына салынатын айыппұл мөлшері негізі қанша болады деп жоспарланған еді? Ол бойынша айыппұл мөлшері жәнегі кәсіпкерлердің санаттарына байланысты бөлінеді. Егер де мысалы атап айтқанда жеке кәсіпкер, жеке тұлғалар және шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 20, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 40, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұлдар салынатын болады. Яғни әрқайсына жеке-жеке айыппұл мөлшері қарастырылған. Қазір байланыс өте нашар болып тұр екен, енді қайтадан техниканы жақсартқанша дейін. Ардақ Мырза, өзіңізге сауал қойғым келіп тұр. Атмосфераны ластайтын компанияларға салынатын айыппұл мөлшері 10 есе арттырылса, өнеркәсіп тұралап қалмай ма? Қалай ойлайсыз? Қазіргі кезде айыппұл мөлшері қандай? Енді басқа жағынан қарасақ, ана не налоговый емес, отчисление емес, несін ақшасын санасақ та, 10 есе өзгертсе оларға қиын болады, әсіресе қиын болады. Мүмкін даже, білмеймін, бірі тоқтатады ма жұмысын. Ну, мен датчиктерді қояды деп ойлап тұрмын. Олар түгелі көлмен сөйлескенде дайын болып тұр түгелі. Только кодекс шыққаннан кейін дейді, солай айтқанымдай жаңағы. А так, ешкім аса бұзғысы келмейді ол кодексті, ешкім аса штраф төлегісі келмейді. Айтам. Экологтар өздері айтады, да, бізге тез керек болып тұр деп, бюджет тока, бюджетті салуға салу керек дейді ол газанализаторларды, датчиктарды. Үстінен руководствосы бермей жатыр да әлі. Кейбір қазмұнайгаз компаниялар дайын, орналастырыватыр сондай датчиктарды, бірақ данныйларын бермей жатыр. Әлі бермейміз дейді да, кодекс шыққаннан кейін сосыны әңгімелесеміз қайттан Министерство экологии мен бөлімен. Бірақ енді ол кезде кеш болуы мүмкін ғой, дәл қазіргі мына талқылау кезеңінде әр кәсіпорын өз пікірін білдіріп, одан кейін соны талқылауға енгізіп, бір ұсыныс әзірленсе, менің ойымша шешімі дұрыс болатын сияқты. Асхат Мырза. Жоқ, кейбір
Кейбір ТЭЦ-тар қазір көмірмен жұмыс істеп жатыр. Яғни Алматыдағы ТЭЦ қазір газға көшкенде оларға басқа ақшалар қою керек болады. Ол басқа ақша, оны пересчет жасау керек эмиссияларын. Көмірдегі газанализаторлар олар басқа. Мен сіздерім қазірсіз фильтрлар жайлы айтып тұрсыз, солай ма? Жоқ, датчиктар, газанализатор. Оның барлығын енді өздері орнату керек пе, әлде міндеттеле ме, Әсер ханым? Енді жаңа атап өткеніміздей, экологиялық жобасында, заң жобасында, бірінші, екінші санаттағылар міндетті түрде негізгі стационарлық көздерде автоматтандыру мониторинг жүйесін енгізетін болады. Ол не дегеніміз сіз? Ол дегеніміз автоматты газанализаторлар орнату. Ол автоматты газанализатор олардың шығындарын көлемін, сонымен қатар газдарды заттардың жылдамдығын өлшейтін болады. Және де қоршаған ортаға гидрологиялық көрсеткіштерін өлшейтін болды. Сонымен қатар нақты факты ретінде залал келтіретін заттардың концентрациялары көрсетілетін болады. Олардың барлық уәкілетті органға онлайн түрінде жіберілетін болады. Және қадағаланатын болады. Яғни ескертусіз тексеріске барғандар сол заң бұзушылықтарды анықтайды да компьютерге енгізіп, сол арқылы олардың айыппұл мөлшерін анықтайды. Мен түсінгенім солай. Дұрыс па? Өте дұрыс. Енді бұл өзгерістер, Асхат мырза, кәсіпорындардың жұмысын тұралатуы мүмкін бе? Бірінші санаттағы кәсіпорындарға 10 жылға дейін уақыт беріледі жаңағы ең үздік қолжетімді технологияларды орнатуға біріншіден. Ол жерде дегеніміз, біріншіден бұл экология өте тиімді, өте пайдалы. Ең қолжетімді үздік технологияларға жаңағы әртүрлі фильтрлер, сүзгіштер, ұстағыштардың барлықтары жатады. Одан да басқа жаңағы қолданыста бар технологиялар. Дегенмен, біреулер үшін, бір кәсіпорындар үшін ол әрине бүгінгі таңда қымбат болуы мүмкін, бірақ оларға белгілі уақыт беріледі. Сол себепті, менше ол оларды тұралатқызбайды жұмыстарын, бірақ егер сол 10 жыл берілген мерзімде жұмыстарын жасамайтын болса, сол уақытта орнатпаған болса, онда оларға әрине екі еселеп айыппұл салынатын болады. Сол кезде олар біраз уақыт өткеннен кейін тұралап қалуы мүмкін. Бірақ алдағы уақытта оларға, яғни белгілі бір жеңілдіктер, мен айтар едім, осы экологиялық кодексінің арқасында белгілі бір жеңілдіктер бастапқы уақытта беріледі. Себебі сол уақытта уақытты ұтымды пайдаланып, қолжетімді жақсы технологиялар орнататын болса, онда бұл кәсіпорын ұтады біріншіден. Екіншіден жаңағы бір принцип бар ғой, бұл экологиялық кодекстағы барлығы бірдей төлемейді, яғни принцип жаңа ластаушы төлейді және түзейді деген. Сол ластаушы түзейді деген принцип бойынша, яғни ата айтып отырғандай, егер сен мөлшерден тыс жаңағы ауаға эмиссия шығаратын болатын болсаң, шығындылар шығаратын болсаң, сол кезде ғана төлейсің. Ал егер сол саған берілген нормаларда жұмыс істейтін болсаң, онда артық төлеп қажеті жоқ, яғни төлемейсің де тіпті, егер жаңағындай технологияларды орнатқан болсаң. Бұл енді практика ең дамыған жаңағы айтамыз ғой ұйым, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы деп, соларға қарап жасалып жатқан нәрсе ғой дүние. Бұл себепті осыған бой түсеміз керек деп ойлаймын. Яғни әлемдік тәжірибеге сүйену арқылы қазір ұсыныстар әзірленіп жатыр. Бірақ енді ескеретін жағдай біздің еліміздегі мысалы атмосфера бөлек. Өзге елдердің орналасу жағы да өзгеше географиялық орналасуы. Бұл жайттар ескеріле ме? Бұл жерде енді атмосфера бүкіл жер жүзіне бірдей. Барлығымызда бір атмосферада өмір сүріп жатырмыз. Географиялық жағдай әрине. Әрғайсымызға әртүрлі. Бірақ шығындар, жаңағы азайту шығындары барлығына бірдей. Тіпті Париж климат келісімі аясында да біздің өзіміздің белгілі бір мойнымызға алған міндеттемелеріміз бар. Соларды орындау үшін де осы жаңа экологиялық кодекс өзінің көмегін тигізу керек бірінші кезекте. Себебі, білесіздер, оның өзінің бір шарттары бар. 90-шы жылға салыстырған кезде, 2030-шы жылы
15-20 пайызға дейін азайтуымыз керек деген шығындыларымызды. Сол себепті мен ойлайым, бұл жерде жаңағы ең қолжетімді үздік технологияларды енгізу бойынша арнайы бір справочник жасалады ғой негізінде. Оған да белгілі уақыт керек, әрине, бұның барлығы бір күндік шаруа емес. Сол кезде осы справочниктер жасаған кезде біз ең ұтымдысын, ең өзімізге пайдалысын қарап таңдап алуымыз керек деп ойлаймын. Себебі қазір Ресей тарапы бар, Еуропадағы жаңағы айтып жатқан ең дамыған мемлекеттер ұйымының справочнигін алып қарауға болады. Енді былайша айтқан кезде алтын ортасын тауып, өзімізге керектісін жасап алуымыз керек. Әсел Қайратқызы, сіздер қай елдің тәжірибесін негізге алдыңыздар? Бүкіл әлемдік тар, олардың практикасын біз анализ жасадық. Сол нәтижесі бойынша, және айтып жатырмыз ғой, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымдары мемлекеттерінің практикасынан алынып отыр негізінде. Қазір жалпы әлем бойынша менің білетінім шығындыларды азайту бойынша көптеген бағдарламалар қолға алынған. Әсіресе Еуропа елдерінде бұл жағдайға аса мұқият қарайды. Себебі олар үшін экология енді экономикадан кейінгі екінші орында деп айтсақ, сәл қателесетін шығармыз, тіпті бірінші орында деуге болады. Ал біздің елімізде әзірге екінші орында келе жатыр. Неге? Жеке ойым. Себебі экономиканың дамуы тікелей экологияға байланысты. Егер экология нашар болатын болса, біздің азаматтарымыздың денсаулығы нашар болады тиісінше. Ал азаматтардың денсаулығы нашар болып ауыратын болса, онда кім жұмыс істейді? Экономика кім жұмыс істейді? Яғни осындай жалпы ортақ ұғым бар. Сол себепті экономиканы экологиядан ажырату болмайды. Дұрыс айтасыз. Я өте келісемін, өйткені өзіңіз айтып өткенде экономика мен экология бір-бірімен тығыз байланысты. Әсіресе экология ол біздің адамдарымыздың өмірі, дұрыс өмір сүруінің деңгейіне тікелей әсер етеді. Сондықтан бұл жаңа кодекстің де қабылданып, қолданысқа енгізілуі өте маңызды деп өз басым ойлаймын, бірақ әрине бұл жерде көптеген мәселелерді, оның ішінде жаңа депутаттар назарға алған түйткілдерді ескеру керек. Енді алдағы уақытта бұл жаңа кодекс тағы да талқылауға шығарылатыны белгілі, ол жерде де бәлкім өзгерістер енгізілуі мүмкін. Менің білуімше, экология министрі осы мәжілісте талқылау болған кезде бірқатар ұсыныстарды қайта қараймыз деген, сол ұсыныстарға Әсел ханым өзіңіз тағы бір тоқталып өтсеңіз, нақты қай ұсыныстар қайта қаралуы мүмкін? Өздеріңіз айтып кеткенде баршаларыңызға белгілі, жәнегі елбасымыздың соңғы жолдауына сәйкес осы жылдың соңына дейін экологиялық кодексін жаңартып бекіту, енгізу көзделген болатын. Сол бойынша біздің министрлік тарапынан тоғыз парламент мәжіліс депутаттарымен жұмыс атқарылуда. Сонымен қатар қоршаған ортаны қорғау саласында жүрген біздің активистеріміз деп айтамыз ғой, олардың ойлары ескеріліп отыр. Қазіргі таңда 2000-нан астам бізге және де осы кодекстің жаңа жобасына байланысты 2000-нан астам ұсыныстар кетті. Осы ұсыныстардың барлығын қазір министрлік қолдай жұмыс атқарып жатыр. Көптеген жұмыс топтары құрылды. Ол бойынша мемлекеттік қызметкерлер бөлінді. Енді нағыздығы және де сіз айтқан сұрақ бойынша қайта қаралуға жіберіліп жатыр. Ол жәнегі біздің қолжетімді озық технологиялар енгізу бойынша, сонымен қатар көптеген ұйымдардан келіп жатқан ұсыныстар, жәнегі заң бұзушылыққа қойылатын талаптар мен оған белгіленген айыппұл мөлшерлері, сонымен қатар автоматты мониторинг жүйесін енгізу бойынша осы мониторинг жүйесі бойынша оның ішінде жәнегі кодексте көзделген мерзімі қайта қаралуға берілуде. Сол бойынша қайтадан жұмыстар атқарылуда.
Ардақ мырза, сіз осы ұсыныстар жөнде алды негізі естіп бедіңіз? Және өз қандай ұсыныстыңызды еңгізер едіңіз? Сұрақтарым бар Асел ханымнан. Мына бірінші санаптағы компаниялардың арасында біреу ТЭЦ бар, көмір сосын, көмір да бұл нететін. Нефтедобывающий компаниялар бар. Сосын Богатыр деген көмір. Олардың көліне бірдей келемай эмиссиялар. Мысалы, қазір общий бір 5 компонент бар. Соларды ең басысы в первую очередь, скажем так, измеряем, да, постоянно. А будет ли, когда вот кодекс вступит в силу, он в шинде какие-то разбивки будут или эти 5 веществ останутся? Ну, косама уган, жаңа эмиссиялар қоспайма. Асел ханым, есті отырсыз ба, сұрақты? Сұрақты толыққандай түсіндім. Ардақ мырзаның сұрауы бойынша, жаңағы экологиялық кодексте қандай критерийлер дейді ғой, қандай объектілер міндетті түрде автоматтандыру мониторинг жүйесі енгізіледі деп жатыр. Ол бойынша қазіргі таңда министрлікпен жұмыс өте көп атқарылуда, ол бойынша жаңағы айтып жатқандай көптеген бірлескен ұйымдастықтар, жұртшылықтардан көптеген ұсыныстар келіп түсірді. Бұл әрине біз министрлікпен олардың ойлары бірінші кезекте саналуда. Себебі бұл деген бизнеске түскен көптеген ауыртпашылық деп білуде жұртшылық негізінен. Бір жағынан қарап отырсақ, бұл жәнегі заңға сәйкес актілерде жәнегі критерийлер белгіленетін болды. Қазіргі таңда критерийлердің бірінші сұрағы бойынша ол 500 мың тонды құрап отыр. Егер де бірінші, екінші санаттағы кәсіпорындардың бір ластаушы көзі 500 мың тоннан көбейсе шығарындыны құрайтын болса, ол міндетті түрде автоматтанды мониторинг жүйесін енгізу өге міндетті болады. Сонымен қатар, және заңға сәйкес актіде қандай зиянды заттар міндетті түрде мониторингке жатқызу бойынша тоже белгіленген. Ол деген жәнегі күкірт тотығы, оксид тотығы, шаң және қатты заттар белгіленген. Және соңғы сұрақ, жаңа кодекс қашан күшіне енеді? Қашан қабылданады? Және айтап өткенімізде елбасымыздың жолдауы бойынша осы жылдың соңына дейін мерзім берілген қарастырылды. Қазіргі таңда біздің тарапымыздан жұмыстар атқарылды. Енді өздеріңізге белгілі көптеген ұсыныстар келіп түсіп жатыр, соның бәрін атқарудамыз. Мемлекетіміздің, еліміздің берген тапсырмасын жылдың аяғына дейін орындауға тырысамыз. Ол бойынша көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Яғни біздің экологтарда, сондай-ақ жалпы экологияға немқұрайлы қарамайтын адамдарда әлі де ұсыныстарын енгізге уақыт бар, менің түсінгенім. Демек, құрметті көрермендер, араларыңызда өз ұсыныстарыңызды енгіземін дейтіндер болса, экология министрлігіне хабарласуларыңызға болады деп ойлаймын. Және бұл құжат қабылданғанша дейін әлде көптеген талқылаулардан өтеді. Сондықтан ең маңызды деген мәселелер ескеріліп, алдағы уақытта құжат қабылданған кезде өгізді де өлтірмейтіндей, арбаны да сындырмайтындай жағдай жасайды деген ойдаймыз. Енді экология ол экономика сияқты маңызды салалардың бірі, сондықтан бұл салада да маңызды және өте дұрыс шешім қабылдау керек деген ойдамын. Құрметті спикерлер, сіздерге көп рахмет, уақыт бөлгендеріңізге аман болыңыздар. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін.